Армысыңдар, менің кішкентай балақайларым. Сіздерге дайындаған тамаша жұмбақтарым мен сұрақтарым бар. Олай болса, сұрақтарға назар аударайық. Жиегі көгерген кілем қайдан көрінген? Боранда тауық болады ма? Аспанда аяқ болады ма? Иісшіл егіздер не? Бірін-бірі көрмейтін көрегендер не? Жұмылған көзбен не көруге болады? Суы да ала, тауы да ала, бар ма екен оны білетін бала? Нені қазып қала болған? Баққаным әрі құс, әрі түйе, ол не? Шақса қауіпті, бірақ адамға пайдалы, ол не? Жауаптарын комментарийде күтемін. Сіздерді барлық сұраққа дұрыс жауап береді деп сенемін. Себебі сіздер ең ақылды және де алғырсыздар. Баршаларына сәттілік тілеймін.